Құрметті 4-ші сынып оқушылары, біз сіздермен бірге Сафир сабағын бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз фа минор тональдігінде жұмыс жасау болып табылады. Бүгінгі сабақта үйренетіндеріңіз: латтың негізгі үш дыбыстығын құру және де олардың айналымдарын жасау. Екінші жұмысымыз доминант септаккорд және де оның айналымдарын құру, жазып үйрену. Ендеше біз осы бүгінгі сабақтың бәрін теория жүзінде меңгеруге тырысамыз. Яғни біз қазір сіздермен бірге тақтамен жұмыс жасайық. Ендеше тақтаға назар аударыңыздар. Мен тақтаға латтың негізгі үш дыбыстарын жазып қойдым. Тоникалық үш дыбыстық, субдоминанталық үш дыбыстық, доминанталық үш дыбыстық және үлкен доминанталық үш дыбыстық. Үш дыбыстықтың екі айналым бар екен, сіздер білесіздер. Бірінші айналым секстаккорд, екінші айналым кварт секстаккорд. Яғни латтың негізгі үш дыбыстарынан осы айналымдарды жасаймыз. Берілгені тоникалық үш дыбыстық, яғни келесі бірінші айналым ля бемоль, до, фа. Бұл аккорд қалай пайда болды? Прималық тонды бір октава жоғары көтеру арқылы пайда болды. Келесі, әрине біз оны тоникалық секстаккорд деп жазып қоямыз. Екінші айналым тоникалық кварт секстаккорд. Терциялық тонды бір октава жоғары көтеру арқылы екінші аккордымыз пайда болады. Екінші айналым аты кварт секстаккорд, яғни тоникалық кварт секстаккорд деп жазып қоямыз. Дәл осы тәсілмен субдоминанталық үш дыбыстықтың айналымын жасаймыз және кіші доминанталық үш дыбыстықтың айналымын жасаймыз. Ал ендеше кеттік. Си бемоль, ре бемоль, фа. Ре бемоль, фа, си бемоль. Субдоминанталық секстаккорд. Кварт секстаккордын жасаймыз. Ре бемоль октаваға жоғары шығады. Си бемоль қалады, фа бісі қалады. Субдоминанталық кварт секстаккорд. Мінеки айналым жасап үлгердік. Келесі кіші доминанталық үш дыбыстықтың айналымын жасаймыз. До, ми бемоль, соль. Айналым жасаймыз. Ми бемоль, соль, до, доминанталық секстаккорд және де соль, до, ми бемоль, доминанталық кварт секстаккорд. Ішімізден және де айтып отырамыз. Мінеки доминанталық кварт секстаккорд. Үлкен доминанталық үш дыбыстық минордың гармониялық түрінде құрылады. Яғни до, ми бекар, соль. Ми бекар, соль, до. Үлкен доминанталық секстаккорд және де соль, до, ми бекар. Ескерту. Альтерация белгілері бұл жерде кездейсоқ белгі ретінде көрсетіліп тұр. Сондықтан да альтерацияның кездейсоқ белгілері тек қана сол октаваның өзіне ғана тиесілі болады. Ал бұл жерде соль, до, ми бекар екінші октавада тұрғандықтан біз оған міндетті түрде бекар белгісін қоятын боламыз. Бұл ереже. Осымен біз латтың негізгі үш дыбыстықтарын жазып болдық. Келесі жұмысымызға кірісейік. Келесі екінші жұмысымыз бізде доминант септаккорд және оның айналымдары. Мен тақтаға айналымдарды көрсетіп жазып қойдым. Тек қана бұл айналым қалай пайда болды, сол жөнінде сіздерге түсіндіре кетейін. Доминант септаккорд, жалпы септаккорд 4 дыбыстан тұрады. Бұл септаккорд 3 айналым бар. Бірінші айналым квинт секстаккорд, екінші айналым терц квартаккорд, үшінші айналым секундаккорд. Доминант септаккордтың бірінші дыбысы прималық дыбысы делінеді, екінші дыбысы терциялық тон делінеді, үшінші дыбысы квинталық тон делінеді, төртінші дыбысы септималық тон делінеді. Демек, айналым кезінде осы прималық, терциялық, квинталық және септималық тондар өз орнын ауыстырады. Осылайша жаңа аккорд пайда болады. Прималық тон
бір октаваға жоғары көтеру арқылы бізде квинт секстаккорд аккорды шықты. Келесі терциялық тонды бір октава көтеру арқылы бізде терцкварт аккорды шықты. Келесі квинталық тонды бір октаваға жоғары көтеру арқылы бізде секунд аккорды шықты. Ал енді осыны фортепианода ойнап көрсетсем. Доминант септаккорд және оның айналымдары. До, ми бекар, соль, си бемоль. Бүгінгі сабағымызды қорытындай келе, мен сіздерге үйге тапсырма бермекшімін. Өткен сабақта біз сіздермен бірге фа минор тональдігін өтіп едік, ал бүгінгі сабақта біз сіздермен осы сабақты қорытындылаймыз. Қорытынды мақсатында мен сіздерге тапсырма беремін. Немістің композиторы Франсуа Шуберттің нөмір 3-ші музыкалық кесен атты шығармасын тыңдап жүріңіздер. Бұл шығарма фа минорда жазылған. Бәріңізге де сәттілік тілеймін. Келесі кездескенше сау болып тұрыңыздар.